Білім және ғылым вице-министрі Эльмира Суханбердиеваның үстінен қылмыстық кодекстің 361-ші, 364-ші және 366-ші баптары бойынша айып тағылып отыр. Қазір лауазымдық өкілеттіктерін теріс пайдалану, пара алу, кәсіпкерлік қызметке заңсыз араласу деректері бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Бұл туралы бүгін мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің ресми өкілі Жанна Бастарова мәлімдеді. Тергеу амалдары жалғасып жатыр. Күдіктіге қатысты түпкілікті шешімді сот шығарады. Сот санкциясы бойынша білім және ғылым вице-министріне қатысты күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасы қабылданды. Тергеу жалғасуда. Өзге ақпарат, Қазақстан Республикасы қылмыстық процесті кодексінің 201-ші бабына қатысты жария етуге жатпайды. Күдіктіге қатысты түпкілікті шешім оның кінәсінің дәрежесін анықтаумен сотпен шығарылады.